Қазақ елордасындағы Франция елшілігінде 5-ші мемлекеттің байрағы төмен түсті. Ғажайыптар мен ғарыштар қаласын қанға бөктірген қайғылы жағдайға астаналықтар да көңіл айтып, таң атқалы елшілікке гүл шоқтарына келіп қойып жатыр. 160-ға жуық бейбіт адамның құрметіне шырақ жағып тәуелділік білдірді. Қасіретті есігін Алматы халқы да күн шығысы мен Франция консулына гүл шоқтарын қойып жатыр. Бейбіт, бостандыққа құмар халықты нақақтан нақақ қырып салу ақылға қонбайтын нәрсе. Олар мыңдаған босқынды өз елдеріне кіргізіп, қонақжайлық көрсетті. Сонда не үшін? Француз халқының терең қайғысына ортақпын. Қандай жағдай болса да олардың жүрегіндегі махаббат пен кеңпейілділік жауыз адамдардың өшпенділігін жеңетініне сенімдімін.